Жаңалықтар. Еліміздің кеден қызметі электронды технология жүйесіне көшеді. Мұндай тәсіл жемқорлыққа жол бермейді, контрабанда арқылы келіп жатқан тауарларға да тосқауыл қояды деп есептейді мамандар. Кеден ісі саласындағы олқылықтарды жою жолдары Астанада өткен жиында талқыланды. Отырысқа бизнес өкілдері мен кеден қызметкерлері қатысты. Тараптар әкімшілік кедергілерді қысқарту, қағазбастылықты азайту және жауапкершілікті күшейту мәселелерін қарастырды. Кеден комитеті басшылығы жыл соңына қарай экспортты электронды декларациялау жобасы іске асатындығын жеткізді. Үйінде отырып немесе іссапарда жүріп, электронды түрде декларацияны толтырып, оған қажетті ілеспе құжаттарды электронды түрде бекітіп, кеден органына интернет арқылы жібере алады. Әрине, бір күннің мәселесі емес, уақыт өте келе соған ұмтылып, мына контрабандалық жолмен товар тасуға кедергі болады деген үміттемін. Шетел